Павлодарда Ресейден арзанға бидай сатып алып, оны қазақстандық өнім деп жалған құжат жасаған дихандар сотталды. Олар өнімді басқа елдерге экспортқа шығарып, қымбатқа сатып келген. Осылайша 50 миллион теңге көлемінде пайда тауыпты. Ал мемлекетке 4 миллиардтан астам сомманың залалын келтірген. Жалған құжат жасаумен айналысқан бірнеше дихан 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Оған қоса дүние мүлкі де тәркіленді. Өңірдің экономикалық тергеп-тексеру департаменті соңғы 5 айда алаяқтық жолмен атқарылмаған жұмыс үшін жалған құжат жасағандарға қатысты 16 қылмыстық іс қозғады. Оның 14-ті сотқа жолданды. Қалған екеуі әлі тергеліп жатыр. Жалпы шығын көлемі 6,3 миллиард теңгені құрайды. Ол біздің жергілікті еліміздің, өңіріміздің шаруа қожалықтарына өзінің зиянын келтіреді. Өйткені бізде өзіміздің өнімдеріміз ол жерде шетелге шықпай қалуы мүмкін. Немесе шыққан күнде де бізге оларда бағасы төмен болып кетеді. Сондықтан да бізге ол көп зиян келтіреді біздің экономикамызға.